Қайырлы күн, қалайсыздар? Сіздерді бүгін таныстырайын деп шештік қорамызбен. Мына тұрған тракторымыз, мына тұрған бордақыларға су беретін баршок дей ма? Бошка. Бошка. Сондайымыз. Ал мына жерде қошқарлар бордақыланып жатқан, бұл жақта жоңышқа. Осы жоңышқаларды береміз. Күнде 3 мезгіл жем береміз. Мына жерде видеоға түсіріп отқан қызым. Осылай бұл жақта бөлек қоз мен қой да бар. Оларға да шөп жемін береміз. Мынау менің қызым. Видеоға түсірген Маугли көріп. Мына жерде енді суғаруға барғаным. Осылай су ашатын тығын пығын бәрін істеп қойған. Солай ашып суын құйып бере береміз. Негізі ауыл деген жақсы бір жағынан. Бір жағынан тірлігі бітпейді, жұмысы көп. Ондайы да бар дегендей. Осылай кешкі жем беріп жатырмын енді. Күн батады, таң атады. Тұрғаннан осы жұмыс, жатқанша осы жұмыс бізде. Бағалап кетіңіздер, тіркеліп кетіңіздер. Подписчикті 1000-ға жеткізіп жіберейік. Ал бағалаңыздар енді. Сіздер үшін түсірілген видео.